Грузияның Зугдиди шахрыда құралланген еркек бір нече кішіні гәровге алды. Дәсіліпке малыматларге көрі, о Грузия банк бөлінмасыге автомат ва граната алып келіп, банк башқаручысы білан ұчырашышына, кейін есі 500 мін доллар талап қылген. Курьер порталының хабар берішші бинада бір нече кіші болген. Полиция оғырлық хақыда хабар алышы білан вақия жойге етіп келді. Орадан 2 саат өтіп, гәровдагиларны 5 нафара азат етілді. Омави ақпарат вастылары хабарыге көрі, полиция оларны сұра қылып қойып еборген. Қонуны хымая қылучы орғылар yaqin atrofda yashovchi aholini evakuatsiya qildi. Ularning so'zlariga ko'ra, bir necha marta otishma tovushlari eshitilgan. Rustavi 2 bergan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyatchilar 2 nafar bo'lgan. Ular qariyalarga binoni tark etishga ruxsat berishgan. Gruziya Ichki ishlar vazirligi hujum va insonlarni garovga olish bo'yicha jinoiy ish ochganini e'lon qildi.